Рио-де-Жанейро Uber атты ғаламтор арқылы көлік жалдау қызметіне тыйым салған қалалардың қатарына қосылды. Енді Uber арқылы өз қызметін ұсынған көлік жүргізушілеріне $500 мөлшерінде айыппұл салынатын болады. Естеріңізге сала кетсек, Uber қызметі көптеген елдерде такси жүргізушілердің наразылығын тудырған. Такси жүргізушілері Uber мен бәсекенің әділ еместігін алға тартуда. Себебі олар қымбатқа түсетін лицензиялады және салық төлейді. Мәселен, Uber арқылы жалданатын жүргізушілердің ондай шығындары жоқ. Ал Uber өкілдері өз қызметтеріне салынған тыйым заңсыз деп мәлімдеп отыр.